Түркітілдес елдердің парламент өкілдері заманауи жаһандық сын-қатерлер аясында барлық мәселелер бойынша өзара іс-қимылды күшейтуге ниетті. Бұл Түркітілдес елдер парламенттік ассамблеясының 10-шы пленарлық отырысының қорытындысы бойынша қабылданған Түркістан декларациясында көрініс тапты. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин бұл тарихи құжат қол жеткізілген нәтижелерді бекітіп қана қоймай, болашаққа деген жоспарларды да көрсетеді деп атап өтті. Бүгін түрк әлемінің рухани астанасы Түркістанда парламентшілердің мерейтойлық пленарлық отырысы өтті. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин түрк елдері бірлігінің нығаюына парламенттік ассамблеяның маңызы зор деді. Осы Түркістан декларациясында біз түркпанның негізін қалаушы Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың теңдессіз жоғары рөлін бағалап, тарихи үлесін ерекше атап көрсеттік. Сонымен бірге киелі Түркістан жерінде түркпа төрағалығы Қазақстанға өтті. Енді мүше елдеріміздің барлық сала бойынша ынтымақтастығын нығайту, ұйымның халықаралық мәртебесін күшейту, түркі елдер бірлігін тереңдету осының барлығы алдағы бір жылдың ішінде біздің жұмыстарымыздың ең бастысы бағыттары болады. Түркітілдес елдердің парламенттік ассамблеясының заң шығару қызметі күшейтілмек. Ол үшін модельдік заңдарды әзірлеу ережелері қабылданды. Сондай-ақ заң жобалау жұмыстарының 5 жылға арналған жоспары әзірленді. Бүгінгі жиын түркі халықтары үшін тарихи маңызы бар шара. Бүгінгі таңда әлем жаһандық тұрғыдан үлкен өзгерістерге ұшырап отыр. Түркі халықтарының бірлесе қимылдаған абзал. Пленарлық отырысқа өзге де мемлекеттер мен халықаралық ұйымдардың өкілдерінің де қатысуы форумның көкжиегін кеңейтеді. Жиынға қатысушылар Түркістан декларациясының маңызды тармақтары, елбасының тарихи рөлін бекіту, еліміздегі президенттік саяси реформалар пакетін қолдау және қауіпсіздікті нығайту мәселелерін талқылады.